Айналаңа қара. Бақытты болғысы келгендер үшін қарапайым ережелер. Саған қарағанда мүмкіншілігі көптерге емес, аздарға қара. Ауру болсаң, денсаулығы мықты адамдарға емес, денсаулығы сенен де нашарырақтарға қара. Ақсап бассаң, мүлдем баса алмайтындарға қара. Көзіңнің нашар көретіндігіне налсаң, онда соқырларға қара. Әкесіз не анасыз өскен болсаң, толық жетімдерге қара. Өзіңнің машинаңа көңілің толмаса, мүлдем машинасы жоқтарға қара. Тар пәтерде өмір сүрсең, хан сарайдай үйі барларға емес, бас сұғар шатыры жоқтар туралы ойлан. Соншалықты бай емес болсаң, ашаршылыққа тап болып қайыр сұрап жүргендерге қара. Әйел заты болып бойыңа бала біткен кезде не туудан қиналатын болсаң, шыр еткен шаранаға зар болып жүргендер туралы ойлан. Егер жұмысыңнан шаршайтын болсаң, сенікінен де ауыр жұмыс жасап жатқандар туралы ойлан. Өтіп кеткен жастығың туралы өкінетін болсаң, өзіңнен жасы үлкендерге қара. Көп нәрселерге жетпей қалдым деп ойлайтын болсаң, еш нәрсеге жетпегендерге қара. Айналаңа қарада ойланып көр. Сонда сен бұрын байқамай жүрген, саған Алла берген көп жақсылықтарды көресің. Алла тағала бергендерді бағалай білуді және сендегі бар нәрселер үшін шүкір етуді үйрен. Алла елшісі арпа ұнынан жасалған наннан да тоя жия алмай бұл дүниеден өтіп кеткен. Ал енді біз қымбат ресторанға барып тамақтанған көршімізге сұқтанып көз саламыз. Алла елшісі өзінің сауыт шапанын кепілдікке қойып, бірнеше уыс дән алған. Ал енді біз үйімізде тағы бір техника жоқ деп қайғырамыз.